Кішкентайлардың бауы берік болсын. Мына той да бір керемет той. Үлкен 1000 адам, 500 адамнан гөрі осы той ең қызық той деп ойлаймын. 10 мың адам жиналып отыр да. Иә. Келмей қалды. Анау Ташкенттегілер келмей қалды. Осындай тойлар әрбір үйде бола берсін. Енді не деймін, жаңа кім тамада айтпақшы, Лаурамыз күйеу бала ақ Волгамен келіп, осы жерден алып келіп тұрса, енді не дейміз, бақытты болыңдар, денсаулықтарың мықты болсын, кішкентай үлкен болып өсіп, өсіп, соның үлкен тойында жолығайық. Мен жөн сөйлемеймін, Кәмилә өлтіреді. Менің айтатын сөзім бәрін айтып кетемін. Ерімжан, Гүля, мына бүгінгі нәрестелердің бауы берік болсын, осы қуаныш той үлкен тойға ұласа берсін, бала шағалардың қызығын көріңдер. Ел жұртына қалаулы қыз болсын, сендерге сүйікті қыз болсын, достарының арасында қадірлі болсын. Не дейміз, бақытты болсын, осындай той әрқашанда бәріңіздің үйіңізде бола берсін.